Қазақстанда Біріккен Араб Әмірліктерінің ірі деген 6 жобасы жүзеге асады. Ол экономиканың әр секторын қамтиды. Бүгін елде Дубайдың сауда өнеркәсіп палатасының өкілдері келіп, отандық бизнес өкілдерімен бетпе-бет кездесу өткізіп жатыр. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірлігінің арасында алыс-беріс 632 миллион доллардан асқан. Ал Қазақстан Араб Әмірліктеріне 560 миллион доллардың тауарын экспорттаған. Бүгінгі жиыннан кейін екі ел арасындағы қарым қатынас тіптен нығая түседі деген жоспар бар. Себебі өткен жылы президенттің аталған елге жасалған сапарынан кейін қос мемлекет арасында инвестицияны қорғау және арттыру бойынша келісімшарт ратификацияланып, оны әрі қарай арттыру бойынша келісімге қол қойылған болатын. Біз қазір бір қатар орталық Азия елдерімен келіссөз жүргіземіз. Соның ішінде Қазақстан мен ірі жобаларымыз бар. Бүгін осында Қазақстан мен жұмыс істеуге ынта білдірген ірі 26 компания келіп отыр. Бізге әсіресе осы елдің ауыл шаруашылығы, химия, металлургия мен IT секторы қызықты. Ең маңызды жобаның біреуі энергетика саласында. Ол күн және жел қуатымен энергия шығаратын жоба. Және басқа да турист салада соғылатын комплекстер сондай жоба бар. Ал негізінде бізде Біріккен Араб Әмірліктерімен, егер статистикаға қарайтын болсақ, өзі 2 миллиард ақш доллар әкелінген болатын біздің экономикаға. Бірақ ол бізге, біздің ойымызша, оны ары қарай арттыру керек.